Хей, барлықтарыңызға сәлем достар. Сіздермен бірге Қазақша викторина арнасы. Бүгінгі видеода біз сіздермен бірге жасырын қорапшаны таңдап, соның ішіндегі сыйлықты ал ойынын ойнаймыз. Жалпы бүгінгі видеода 15 сұрақ жасырылады. Әр сұрақ 10 секунд, әр тапқан ұпайларыңызға 10 балдан есептеледі. Ал видеоны бастамастан бұрын қолдау ретінде міндетті түрде арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны шертуді ұмытпаймыз. Ақылдылар санын тезірек 1000-ға жеткізейік. Ал көп созбай видеомызды бастаймыз. Бірінші сұрақ: қорапша арқылы көлігіңізді таңдаңыз. Ал ендеше жауабы: сіз қай қорапшаны таңдадыңыз? Пікірге қалдыра кетіңіз. Екінші сұрақ: барабаныңызды таңдаңыз. Ең сүйікті барабан қай қорапшада екен? Ал ендеше жауабы. Үшінші сұрақ: қай қорапшада сіздің сөмкеңіз жасырынған? Таңдаңыз. Жауабы. Төртінші сұрақ: қай қорапшада сіздің роботыңыз жасырынған? Таңдаңыз. Ал жауабы. Бесінші сұрақ: қай қорапшада сіздің коронаңыз жасырынған? Таңдаңыз. Ал ендеше жауабы. Келесі алтыншы сұрақ: қай қорапшада сіздің пиццаңыз жасырынған? Соны таңдаңыз. Ал ендеше жауабы. Келесі жетінші сұрақ: қай қорапшада сіздің балмұздағыңыз жасырынған? Таңдаңыз. Ал ендеше жауабы. Келесі сегізінші сұрақ: қай қорапшада сіздің джойстигіңіз жасырынған? Таңдаңыз. Жауабы. Келесі тоғызыншы сұрақ: қай қорапшада сіздің чемоданыңыз жасырынған? Таңдаңыз. Жауабы. Сізге қай чемодан түсті? Пікірге қалдыра кетіңіз. Келесі 10-шы сұрақ: қай қорапшада сіздің аяқ киіміңіз жасырынған? Таңдаңыз. Ал ендеше жауабы. Келесі 11-ші сұрақ: қай қорапшада сіздің ролигіңіз жасырынған? Таңдаңыз. Жауабы. Келесі 12-ші сұрақ: қай қорапшада сіздің мотоцикліңіз жасырынған? Таңдаңыз. Жауабы. Сізге қай мотоцикл түсті? 13-ші сұрақ: қай қорапшада сіздің қуыршағыңыз жасырынған? Таңдаңыз. Жауабы. Келесі 14-ші сұрақ: қай қорапшада сіздің үйіңіз жасырынған? Таңдаңыз. Ал ендеше жауабы. Ал енді соңғы 15-ші сұрақ: жетпей қалған пазлды табыңыз. Бұл жерде қай пазл жетіспей қалды? Ойланып табайық. Жауабы: Б пазлы жетіспей қалды. Ал достар, осылайша 15-тен астам қорапша жасырылды. Сіздер соның ең жақсы сыйлықтарын таптыңыздар ма? Тапсаңыздар, пікірге қалдыра кетіңіздер. Егер де видео ұнаса, онда міндетті түрде арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны шертіп, ақылдылар санын тезірек 1000-ға жеткізейік. Ал сіздермен бірге болған мен, Қазақша викторина арнасы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.